шымкентте соңғы тәулікте қатерлі індетті жұқтырғандар мүлдем тіркелмеген ал еліміз бойынша эпидемиологиялық жағдай тұрақталған яғни 26-ші тамыздағы статистика бойынша бар жоғы 165 адамнан үндет анықталған бұл алдыңғы айлармен салыстырғанда төмен көрсеткіштейді жауаптылар алайда арқаны кеңге салудың қажеті жоқ дейді дәрігерлер соңғы бірнеше күнде әлемнің түкпір түкпірінен коронавирусқа шалдыққандардың екінші рет ауырып жатқаны туралы ақпараттар тарай бастады айта өтетін болсақ францияның денсаулық сақтау министрлігі соңғы тәулікте төрт мыңға жуық жағдай тіркелгенін хабарлады украинада ковид он тоғыз адамдар саны тез өсуде тәулігіне екі мыңнан астам адам инфекцияны жұқтырған вирус оңтүстік кореяда да күшейе түсті мұнда тәулігіне төрт жүзге жуық жаңа жағдай анықталған бұған дейін ел билігі түнгі клуб караокені интернет кафелер мен жағажайларды жауып карантиндік шаралар қатаңдатылатынын ескерткен вопрос касается бесплатного теста на коронавирус қазақстан коронавирусқа қарсы екпеде ресейлік вакцинаны таңдады екі елдің денсаулық сақтау министрлері бұған дейін 2 миллион дозаны жеткізуге келіскен болатын алайда екпенің елге қашан әкелетіні белгісіз тек анығы сол дәрігерлер мен егде жастағы адамдар және созылмалы ауруы бар науқастарға вакцина тегін салынады мы Объем. біз қазақстандықтарға кепілдік берген мөлшерлемені тіркеуге қалдық бұл денсаулық саласындағы қызметкерлер егде жастағы адамдар және созылмалы ауруы бар балаларға вакцина тегін салынады ресейлік сарапшылар бұл препараттар екі жыл бойы коронавирусқа иммунитетті қамтамасыз ете алады дейді алайда ақштың және бірқатар еуропа елдерінің өкілдері ресейлік вакцинаның қауіпсіздігіне күмәнмен қарайды ну сегодня спросил у алексея владимировича денсаулық сақтау министрі алексей Сой вакцинаны тегін салдырады себебі ол денсаулық сақтау саласының қызметкері ол үшін екпе халықаралық тексерулерден өтуі тиіс індетпен ауырмаған қазақстандықтар екпені өз қалталарынан төлеп салғызады алайда вакцинаның нақты бағасы қанша болатыны әзірге белгісіз ал шымкенттіктер болса қандай екпені тегін берсе де салғызбаймыз деп басы қарсы болып отыр себебін сұрағанымызда басым көпшілігінің бойын үрей билеген жоқ менің әйелім тұмауға қарсы екпені салдырам деп дүниеден осып кетті мен бұндайға қарсымын жақындарым коронавируспен ауырды алайда ешқандай екпе қажет емес ведомство өкілдері елімізде тәжі вирусының екінші кезеңінің шырқау шегі қазан айында болады деп ескертеді ал сол кезеңде маусымдық жұқпалы респираторлық вирустық инфекцияның қозатынын тағы қосыңыз ғалымжан кенжебек сұлтан бақытжанұлы отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі